Иракта екі рет жарылыс болып, жеті бейбіт тұрғын қаза тапты. Оқыс оқиға Бағдаттағы орталық аудандардың бірінде орын алған. Елдің ішкі істер министрлігінің мәлімдеуінше, алдымен жарылғыш зат орнатылған көліктің күлі көкке ұшқан. Араға бірер минут салып, жанкешті сол жерде өзін жарып жіберген. Тағы бірнеше адам түрлі жарақат алды. Қазірге жарылысты ешкім мойын алған жоқ. Алайда жергілікті полицейлердің болжауынша, лаңкестік әрекетке елдегі шейттер мен сүниттердің шиеленісі себеп.